Даңқың қайда төскірлеген? 200 мың әскерменен 6 ай бойы кіп-кішкентай Отырарды ала алмау, 6 ай бойы Отырардың осал тұсын таба алмау. Ойы дауыл, сезім аспан, тек жеңіспен көзін ашқан менің алғыр ұрпағымдың сүйегіне зор таңба, намысыма сат түсті мына сенің арқаңда. Деп Шыңғысхан Шағатайға оқты көзін қадады. Осы өкініш мені де өртеп барады. Отырардың бақытына орнаған болар бәлкім, алдырмай тұр зор қамал. Бірақ әке, жүргенім жоқ аянып. Қанша үмітім жел құшты, қанша әскерім жер құшты. Дала жатыр қызыл қанға боялып. Егер бүкпей баяндасам шындықты, рухы өр, тәні бекем. Бұл бір қайсар халық екен, тірліктен де артық қойған бірлікті. Жүрегінде ыза табы қалмағандай бір мысқал. Шалалаусың, деп жымиды Шыңғысхан. Сақталмау мүмкін емес зердеңде. Сен 9-ға келгенде, ұлу жылы Үктайдың тойында, оқ өтпейтін алып батыр жайында ертек айтқам оңашалап өзіңе. Сол ертекті неге алмадың пайымға? Кешір, әке, балалық па, зерсіздік пе, шалалық па, тек нобай ғана қапты ойымда. Есің кетсе, естіге кіріптарсың. Ең бастысын ұмытқансың, деп Шыңғысхан ызбарлана тіл қатты. Әр сөзінде атан түйе қайсардай зіл жатты. Жә, ендеше түсірейін есіңе. Жомарт аңқау сайын дала төсінде сан мың әскер жеңбеген өр алыпты, бір-ақ адам табанына салыпты. Әлгі алыптың кеудесінде бармақтай оқ өтетін осал жері болыпты. Даңқ кімнің күліп тұрса басында, сатқындықта бұғып жүрмек қасында. Айлакер жан соны жазбай танықты. Қай кезде де айла кескен нарықты. Жақын барып үңілместен жауыңа, шығам деме, ұлым жеңіс тауына. Адам аз ба күшке сеніп адасқан? Жауың мықты, бұған сірә таласпан. Әр мықтының осал жері болмай ма? Болса қайсы, оған бастар жол қайда? Ал бұл сұрақ бар кез сенің жүру керек басыңда. Менің күлі жеңісімнің құпиясы осында. Көңілінен күрт серпіліп наласы, Ұқтым, әке, деп жымиды баласы. 6 ай бойы ерлік салтқа төрім берген Отырар, 6 ай бойғы алапатта жеңілмеген Отырар, 6 ақ күнде жермен жексен қирады. Ақыл ойын жалындатқан, өнер ғылым шамын жаққан, ұлы қала Азияның маңдайына сыймады. 3 күннен соң 2 адамды Шыңғысханға алып келді. Оның бірі атаңызға айналған, 6 ай бойы Отырарды ап шығам деп арпалысқан қайраннан Отырардың қайратты хан еді. Екіншісі қара мұрты қара түн, қара түнде қаққан қара қанатын, Шағатайға Отырардың қақпасын ашып берген қара шоқы болатын. Шыңғысхан ұзақ үнсіз ойланып, Иә, Қайырхан, рух ердің өзегі ғой. Жігіттерім жеңгенімен тәніңді, жеңе алмапты жаныңды. Ал мына бір сатқынды Құдай саған қайдан ғана тап қылды. Ерлігіңе осы болсын сыйлығым, саған қидым бұл сатқынның билігін. Бұл баланың әкесі бар нартекті, адам еді елге сыйлы зиялы, адам еді адал ұшқыр қиялы. Әкесі үшін перзентіне сеніп ем, сатқын болып шықты мына тұяғы. Оны ойласам, от жүрегім қан болар, сенімме содан түскен таңба бар. Мақұл көрсең, әкесін бұл сатқынның осы араға алдырғаның жөн болар. Келді мәлде жауыннан сыр тартқысы, Шыңғыс басын изеді оған үн-түнсіз. Біраздан соң қаба сақал қарт кісі екеуіне қарсы қарап тұрды үнсіз. Қайыр айтты: Жылан туса жыланнан, құлан туса құланнан, таңданатын түк те жоқ, бірақ жылан қалай туды қыраннан? Қария айтты: Сыйлы басым қуарды, жария етіп жалғанымды, менің қыран болғанымды заман бүгін өтірікке шығарды. Әділі сол, көнбе мейлің, көнбейлің, әр адамы қиындаған, адал өлім бұйырмаған. Менен сорлы жан бар десең сенбеймін. Ең негізгі кінә әрине өзімде. Бұл баланы жаңа туған кезінде перзентіні тұсаған жан мұратын, Афрасияптың ар жағында тұратын нағашысы бауырына басқанды. Қателігім осы арадан басталды. Кіндік кескен өлкесінің сорына, ер жеткен соң қайта келді қолыма. Бөренені жарып шыққан сынадай, бабалардан бізге жеткен, құлақтаны іздеп өткен өсиет бар мынадай. Әр нәресте қашан есі кіргенше, жер қадірін, ел қадірін, ең бастысы тіл қадірін білгенше, алғашқы әнтек қылығына өзі ұялып күлгенше, Көтергенше балаң ойдың желкенін, қинаса да қиқар соқпақ қиыс жол, өзі туған қасиетті өлкенің ауасымен демалуға тиісті ол. Мен осынау борышыма әкелік, немқұрайды қарадым да, кінәлі боп ар алдында, жібердім зор орын толмас қателік. Міне төрім бірігіп тұр көріме, көрінетін бетім бар ма еліме? Мына сатқын перзентіме қосақтап, өлтіруге міндеттісің мені де. Қайыр айтты. Иә, қоштасар келді күн. Азбан Шыңғыс ел тарихын қорлады-ау. Ойлап тұрсам енді бәрі арман-ау. Отырардың жан қиярлық ерлігін жыр ететін әттең ақын қалмады. Шыңғыс айтты. Өкінгенмен болмайды, ешкімге де берілмейді бас сауға. Бұйрық еттім түгел қырып тастауға, Отырарда еркек кіндік қалмайды. Қари айтты. Қателестің, қалады. Жұма бұрын шеткі елші қақпадан, жүзін жалын қақтаған, мен құтқарып жібердім бір баланы. Бәрекелде, бұл еңбегің жарады. Бірақ одан ұрпақ тарап, одан ақын туғанша, ал ол ақын ата жолын қуғанша, кеудесіне сыйдырғанша даланы, айырғанша ақтан бөліп қараны, талай өзен тасып өтер, бәлкім талай ғасыр өтер. Деп Қайырхан жасқа толып жанары, Отырарға қимай ұзақ қарады. Оян, Қайыр бабатайым, қасиеттім қымбаттым, саналапат тасырдан соң, тасыр дауыл басылған соң, 7,5 ғасырдан соң, өзіңді іздеп тіл қаттым, аман қапты батыр арман. От қоранған Отырардан, қашып шыққан сол баяғы баладан, бұл күндер санатты ұрпақ тараған, дәуірінің қанатында самғаған, сол ұрпақтан шыққан ақын мен болам. Кешіктің деп кінәлама айбарлым, сені ояту үшін қанша ойландым, еңіреген ерең аузы дуалы, бізге жетті жүрегіңнің шуағы. Түп тамырын сенен алып жатқан ел, саған ұқсас батырларын туады, күллі Азия көз тігетін таңдана, құм астынан көрінбейді паң қала. Сол қалаға арнаған бұл жырымды оң қабақпен қабылдай көр, жан баба.